Камри 70, 2018 жылғы, американец, повреждение кішкентай, бір крыла, бір бампер ғана. Так, бағасына келер болсақ, 48 мың дирхам дейді, тағы да саудаласып береді, 47-ге ма, көреміз, сөйлесіп. Жобада теңгемен айтқан кезде 6 миллион теңге болып тұр, плюс минусында. Так, бұл жерде повреждениесін бірінші көрсетейін, одан кейін ішкі жағын көрсетеміз. Бір баллон, жарайды. Фара, капот жайында, лонжерон, телевизорға жетпеген. Ішіндегі даже мыналардың өзі аман есен. Бампер, мүмкін, решетка бампердің өзі жарап қалар. Решеткаларын алу керек. Омыватель, бачок алу керек. Одан кейін бір крыла саласыздар. Мына жерде кішкентай ғана не бар екен. Болды, осы заттар. Арт жағы, сол жағы, барлығы таза. Артқы салондарын қазір көрсетейік. Іші таза екен, мынаның іші действительно таза екен, цветі де мына әдемі екен. 2018, биркімен қарап көріңіздер. Салоны бежевый, американец, пробег бар болғаны 33 934 мың миль. Керемет, состояниесі тап таза екен. 6 миллион теңгеге осындай Камри 70-тер бар. Камри барлық жерде ол Камри.